Жерге отыр, жерге отыр. Келе ғой, келе ғой. Ал, балалар, оқу қызметіміз бастамас бұрын шаттық Дауыс, шеріміз. дауыс, дауыс, шығар, дауыс. Кәне. Қайырлы күн, ормандар мен далалар! Қайырлы күн, ормандағы аңдар! Қайырлы күн, бүгінгі келген қонақтар! Балалар, бүгін ерекше күн екен. Бүгін бізге көптеген қонақтар келіпті. Кәне, қонақтармен сәлемдесейікші, кәне. Сәлематсыз ба? Кәне, балалар, сәлемдесеміз. Сәлематсыздар ма? Здравствуйте! Жарайсыңдар, балалар. Барлығымыз орнымызға отырайық. Орнымызға отырайық. Орындарға отыра қойыңдар, балалар. Орнымызға отырамыз, кәне. Отыра қойыңдар. Отырамыз, отырамыз. Отыра қойыңдар. Еш нәрсеге тиіспейміз. Балалар, еш нәрсеге тиісуге болмайды. Болмайды. Отырамыз. Мезгілі. Балалар, жылдың қай мезгілі? Балалар, білім беру саласы: қатынас, таным, бөлімдері: сөйлеу дамыту, жаратылыстану, құрастыру. Өтпелі тақырып: қызықты қыс мезгілі. Апталық тақырып: аңдардың қысқы тіршілігі. Тақырыбы: қоянның азығы. Балалар, қазір жылдың қай мезгілі? Қараңдаршы, балалар, слайдқа қараңдаршы. Қазір жылдың қай мезгілі бейнеленген мына жерде? Үй, дұрыс айтасыңдар. Қыс мезгілі бейнеленген, иә, балалар, иә? Мына қараңдаршы. Жапалақтап не жауып жатыр, балалар? Қыста не жауады? Балалар, қысты күні мына слайдты көрейікші, кәне, балалар. Мына жерде балалар асыр салып, балалар ойнап жатыр. Балалардың бәрі қалай киінген, балалар? Қыста қалай киінеміз? Ойнаймыз. Қар атыспақ ойын ойнаймыз, сырғанақ ойнаймыз, шанамен ойнаймыз, иә, балалар, иә? Балалар, барлығымыз қысқы не, қысқы, иә, қыстағы, қысқы не, жабайы аңдар өздерінің қоректерін тауып жей алмайды екен. Сол үшін біз, балалар, орманға барғыларың келе ма? Орманға барып, біз не, жабайы не, аңдарға қамқорлық жасап, азықтарын берейік, иә, балалар, иә? Көзімізді жұмып, барлығымыз орманға аттанамыз. Қазір шанаға мінеміз. Кәдімгі көзімізді жұмамыз да, орманға аттанайық. Кәдімгі көзімізді жұмамыз, балалар, көзімізді ашамыз. Орманға келдік. Балалар, қараңдаршы, орманда аппақ қар, жердің бәрі, айналаның бәрі. Қоян. Балалар, қоян, бері шыға қойшы, біз саған тиіспейміз, біз саған ешқандай. Не болды, сен неге жылап жатсың? Тоңып қалдым. Балалар, қоян тоңып қалыпты. Қоянды жылытып көмектесеміз ба? Барлығымыз орнымыздан тұрып, балалар, қоян сергіту сәтін жасап, қоянды жылытайық. Кәдімгі орнымыздан тұрамыз, кәдімгі. Тұра қойыңдар, балалар, орнымыздан тұрамыз, кәдімгі. Тұра қойыңдар, кәдімгі, балалар, тұрамыз. Құла сұр қоян естіп қалып сыптырды, ойлы қырлы жерлермен ытқып ытқып секірді. Қарап еді артына, көжегі екен өзінің. Жарайсыңдар, бала, отыр. Қоян, жылындың ба? Иә, мен жылынып қалдым. Балалар, орманға қош келдіңдер. Мен құр келген жоқпын. Сендерге арнайы тапсырмамды алып келдім. Бір тапсырмамды орындаймыз ба? Иә. Бірінші балалармен жұмбақ жасыратын боламын. Қанеки, тауып көріңдерші. Қорбаң, қорбаң етеді, өзі дәу. Бұл не, балалар? Бұл не, балалар? Бұл не? Бұл не? Балалар, қараңдаршы, аюдың түсі қоңыр екен. Аю не, қыс бойы, жаз бойы өзінің не тағамын тауып жейді да, ал қыста май жинап алып, қыста ұйықтайды екен, ұзақ ұйқыға кетеді екен. Аю нені жақсы көреді, балалар? Балды жақсы көреді, балалар, балды жақсы көреді. Аюға біз, балалар, қараңдар, міне, аю, Гүлсезім, аюға бал бере қойшы, кәне. Балымызды береміз. Гүлсезім, Гүлсезім, аюға балды бере қойшы, жаным. Сүйікті. Аха, сүйікті. Рахмет. Сүйікті. Рахмет, балалар. Сау болыңдар. Жарайсың, бала. балалар, орманда аю да жүр екен қоянмен қосып. Жарайсыңдар, балалар. Ал менің екінші тапсырмам: өзі қу, жүрген жері айқай шу екен. Балалар, бұл кім? Ол не? Балалар, мынау не? Саламатсыңдар ма, балалар? Мені танисыңдар ма? Мен кіммін? Бұл А? Мен алдап, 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 мен не істеймін? Қуланып сендердің заттарыңды алып кететін балам, иә? Мұқият қара, балалар, бала. Мынау не, бала? Бал, иә? Балды не жақсы көреді, бала? Аю жақсы көреді, иә? Мына аюға береміз. Ал түлкі нені жақсы көреді екен, бала? Балықты жақсы көреді екен. Түлкіге балық береміз. Балалар, сендер де алдарыңда тұрған өстірмелі материалмен жұмыс істейміз кән. Сендер де аю мен түлкіге тамақтандыра қойыңдар кән. Кән, бала. Кән, түлкі мен аюды тамақтандырайықшы кән. Ала қойыңдар кән. Ал, ал. Ала қойыңдар кән. Ал, жабыстырамыз кән. Аюға берші, балын берші аюға. Аюға балын бере ғой. Ал балық. Міне, аюға қайға жабыстырасың? Жабыстыршы кән. Жабыстыра ғой. Жабыстыр. Жабыстыра ғой. Ой, жарайсың. Мына не? Балық. Балықты не жақсы көреді? Түлкі жақсы көреді екен. Не, балалар? Жарайсыңдар, балалар. Мына қараңдаршы, балалар. Нұрасыл дұрыс жабыстырды ма? Дұрыс берді ма тамақты, бала? Дұрыс беріпті. Жарайсың, Нұрасыл. Қоянның сүйікті асы қандай, бала? Сәбіз. Балалар, біз сендерге не қазір? Қоянның сүйікті асын құрастырып береміз. Міне. Мұқият қараймыз тақтаға, бала. Көп қылып құрастырып берейік, қоян тойып жүрсін. Иә, менің қарным қатты ашты. Ой, Балалар, маған көмектесесіңдер ме? Құрастырғанға. Кәнекей. Мынау не? Сәбіз. Дұрыс айтады, сәбіздің түсі қандай? Қызғылт сары. Ұшы үшкір екен, бала. Осы сәбізді көлденеңнен былай құрастырамыз, міне, жабыстырып құрастырамыз, міне. Жоғары жағында не жетіспейді, бала? Жоғары жағында не мынау? Жапырағы жетіспейді екен, иә, балалар, иә? Жапырағын құрастырамыз, міне. Міне, сәбізіміз дайын болды, балалар. Сендер де алдарыңда тұрған нөсірмелі материалмен осылай жасаңдар кән. Жасай қойыңдаршы кән, бала. Ал. Ой, молодец. Гүлсезім уже құрастырып қойыпты, бала, қараңдар. Гүлсезім, жарайсың, Гүлсезім, молодец. Кән, кән, тұра Айсезім, кән, кән, құрастыра ғой. Кән, құрастыр, тақтаға қарап құрастыршы, кән. Олай емес, былай жабыстырып құрастырасың. Қоянға себет берейік, қоян өзінің азығын жинап алсын, иә, балалар, иә? Ал. Кәне, кім құрастырды? Жарайсың. Міне, құрастыра. Ал, жапырағын ал, жапырақты ал. Жапырақты ал. Жапырақты ұста. Жапырақты ұста. Сәбіз керек. Бізге красный сәбіз. Құрастырыңыз сәбіз. Ой, жарайсыздар. Жапырақ. Қоянның себетіне сала қойшы, себетіне сал. Қоянның себетіне. Себетіне саламыз, да? Қоянның себетіне сала қойшы, кәне. Сен себетіне саламыз. Сал, сал, сал. Жарайсыңдар. Қоянға көп беріңдер кәне сәбізін. Тарелкаға тиіспейміз, бала. Гүлсезім? Сәбіз саламыз. Сала ғой. Гүлсезім. Жарайсыңдар. Кел, ал, саламыз. Аха. Кел. Қысқа маған азық көп болатын болды ғой. Ой, жарайсың, әке. Аха. Рахмет сендерге, балалар. Бір Тойып қалатын болдым ғой. Олай болса, балалар, сендерге көп-көп рахмет. Енді осы азығыммен мен жеп жатайын, иә? Жақсы, сау болыңдар, балалар. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Бөбекжайға қайтайық. Көзімізді жұмып, шанаға мініп, қайтадан бөбекжайға қайтамыз, балалар. Көзімізді жұмамыз. Балалар, бөбекжайға да келдік өзіміздің. Балалар, біз қайда бардық? Орманға саяхатқа бардық, иә? Орманда не нелерді, қандай аңдарды көрдіңдер, балалар, айтыңдаршы? Түлкіні, аюды, қоянды көрдік, иә, балалар, иә? Дұрыс айтасыңдар. Балалар, енді оқу қызметімізді пысықтау үшін аңдардың жүрісін салайықшы. Орындарынан тұра қойыңдар кән. Орнымыздан тұрамыз кән. Орнымыздан тұрып, маған қараңдар, балалар. Аю қалай жүреді, балалар? Аю қорбаңдап, маңмаңдап жүреді былай. Аю былай жүреді. Ал түлкі қалай жүреді? Майысып жүреді екен былай, құйрығын айналып. Ал қоян қалай жүреді? Қоян секіріп жүреді, секіріп. Жарайсыңдар, балалар. Отыра ғой. Балалар, бүгінгі оқу қызметі сендерге ұнады ма? Осымен оқу қызметіміз аяқталды. Қонақтармен қоштасайық. Сау болыңыздар деп айтамыз кәдімгі.